Ал балалар, бүгінгі сабағымыз біздің қазақ тіл сабағы. Сізді бастамас бұрын, әдеттегідей 5 ережесін есіңізге түсіріп алайық балалар. Сабақтың үстінде осы ережені мұқият, әр топ мұқият ұстанамыз, жарай ма? Әр сабақтағыдай. Олар, білеміз, тәртіпке, бірінші білім алмас бұрын біз тәртіпке бағынуымыз керек. Тазалық, тыныштық, талап және татулық. Тыныштық сәтін жүргізіп көрейік балалар. Барлығымыз қолымызға ақ шарымызды алайық. Шарымызға қарайықшы балалар. Ақ қақпақ. Дәл сол шар естерінде тұрсын. Көзімізді жұмайық. Барлығымыз көзін жұмайық. Ыңғайлы тұрамыз. Барынша өзімізге ыңғайлы, еркін отырамыз. Көз алдарында аппақ шар, өте үлкен шар. Аппақ, ешқандай дағы жоқ. Шарға жақындаймыз. Шардың ішіне енеміз. Айналамыздың бәрі аппақ. Осы әлемде біздер ақ ниетті, адал жандар айналамыз. Тек қана жақсы қасиеттерді ғана ойымызға сіңіріп, есімізге алып отырайық. Біздің жолымыз ақ болады. Ақ ниетпен, ақ жолға түсіңдер. Ал жолымызды көзімізді ашып жалғастырайық. Кәне балалар, көзімізді ашайық. Көз алдымызда жаңағы ақша тұр ма? Орнымыздан тұрып, бір-бірімізге бар ынтымақ ниетімізбен күлімсіреп сыйға тартайық. Ақ шарды сыйға күлімсірейміз бір-бірімізге. Жарайсыздар балалар. Ал отырамыз. Балалар қашанда ақ жүз, тазалықтың, ақ ниеттің белгісі. Ал олай болса, осындай бір жақсы қасиеттерімізге бойымызға сіңіріп, сабағымызды бастаймыз. Ал балалар, үй тапсырмасы бізде ғаламтор еді. Үйге не берілді? Сол туралы суреттер. Ойларыңды суретке түсіріп келіңдер деген болады. Кәне кім өзіміз топта суретімізді ортаға қойып, топтағы қай топ мүшесінің суреті сәт шықты, сол оқушыны ұсынамыз қорғауға. Кәне топ тақылдасайық, жаңағы топқа бір жалғасылатымыз. Ақылдасып ба? Олай болатын болса, бірінші топ қаларыз тыңдаймыз. Ережеге бағынамыз. Кім қорғайды? Маржан. Қаларыңыз тыңдаймыз. Бұл жерде мен ғаламтордың суретті салдым. Мұнда менде компьютер бейнеленген. Бұл компьютердің ішінде көптеген программалар бар. Ол сол яғни осы программалар, яғни бағдарламаларды тиімді қолданса, біз тиімді жұмыс жасаймыз, уақытымызды текке өткізбейміз. Жарайсың. Екінші топ қай жұмысты ұсынды? Болса, топтарға көрсете ғой, өзге топтарға. Міне, бұл бүкіл әлемдік ғаламтор желісі. Топ мүшелеріне көрсете ғой. Бүкіл әлемдік ғаламтор желісі. Мынау әлем. Әлемнің барлығы ғаламтор желісін қолданады. Әлемнің бәрі ғаламтор желісін қолданады. Оның ішінде ноутбук, компьютер, соның барлығы қолданады, және де ол бізге тиімді жағын көрсетеді. Және де әлемнің барлығы осының бәрін қолданады. Жақсы, жарайсың. Яғни бүкіл әлем ғаламтормен жұмыс жасап отырмыз. Үшінші топ. Мен бұл жерде жердің бейнесін салдым. Бұл жердегі жерде жер
бүкіл әлемдік ғаламтормен қамтамасыз етілгені туралы айтылған. Ал мына жерде бізде ғаламтор адамның уақытын жеп жатқан туралы айтқым келеді. Иә, біз әлем бағынышты, әлем ғаламтор пайдаланып отыр деп, уақытымызды текке ғаламторға жегізбеуіміз керек, иә? Ғаламтордың торына түспеуіміз керек. Жақсы, жарайсыңдар. Ал олай болатын болса, менің де сендерге салып берген суретім бар. Иә. Ал менің салған суретімде мен не айтқым келеді деп ойлайсыңдар? Иә, Фируза. Бұл суретте менің ойымша компьютер арқылы көптеген нәрселер өзіңе кітап оқи аласың, одан өзіңе керек адамдармен сөйлесе аласың, алыстағы туысқандарыңмен сөйлесе аласың. Одан тоқтатамыз сазды. Маскамыз шеше салайықшы бәріміз. Даусымыз дұрыс анық шықпай тұр. Одан білім алуыңызға да болады, оны тиімді пайдалануыңыз керек. Және де одан жақсы, Фирузаның ойын жалғастыратындар бар ма? Бұл жердегі біз ноутбукты естіп болады. Ғаламтор желісі арқылы кітап оқи аламыз, неше түрлі электронды кітаптар, бір алыс жердегі туысымызбен хат жолдаса аламыз ғаламтор арқылы. Ал ол жердегі біз білім арқылы біз өзіміздің бағамызды көбейте аламыз, мықты білім аламыз. Және де ғаламтор арқылы билеттер алып, басқа жердегі сапар шегеміз. Әлемді тануымызға мүмкіндік бар. Одан кейін бізде ғаламтор арқылы бізде онлайн заттар алуға болады. Немесе өзімізде маркетингпен айналысуымызға болады. Жарайсыңдар. Иә, дәл осы ғаламтор бізге осындай мүмкіндіктер берді. Бірақ сол мүмкіндіктерді тиімді пайдаланып, өз қажетімізге жаратуымыз керектігін ұмытпауымыз керек. Жақсы. Одан біз қосымша ақпарат алуымызға болады. Қосымша ақпарат тек сол кезде емес, қазірде қолдануға болады. Иә, келесі. Сен ол құралды қазірде қолданып жүрсің. Ол бізге қосымша ақпарат береді. Сен қолдансаң онлайн мектеп. Онлайн мектеп, иә, біз бәріміз қолданған. Жақсы. Келесі екеуін ауыса ғой. Сипаттаймыз. Иә, Фируза. Ол арқылы сен өзіңнің күнделікті не көруге болады жерден? Бағаларын көруге болады, тағы не көруге болады? қорытынды Иә, тағы қандай сипаттамасы? Сен ояқта үй тапсырмасын көруге. Неге ол? Ол онлайн түрде болады. Иә, күнделік кезет, иә? Бәріміз күнде кіріп отырған күнделік кезетіміз. Саян, ол жүрген. Біздің бала кезімізден келе жатқан өзіміздің рухани құндылығымыз. Иә. Еліміздің рухани байлығы бүкіл жерде оны біз қолданып. Құлағымызға кімнен сіңді? Анамыздан. Иә, бұл не екен? Ана тіл. Жарайсың еркек. Ал келесі. Бұл затпен шынайы ақпарат алуға болады. Сен ол арқылы көптеген нәрселерді білесің, ақпараттарды білесің, көптеген нәрселерді білесің. Күнне 5-еуін тасып жүресің арқаңа салуға. Ол не? Кітап, оқулықтар, жарайсың отыра ғой. Тамаша. Ал олай болатын болса, балалар, біз осы кітаптың тағы құндылығын арттыратын тәлім-тәрбиесі көп сабақ оқып келе жатырмыз. Ол сендердің еңбектеріңмен жүзеге асады. Бүгінгі күнді түсіреміз. Ақпан айының желісі ғаламтор және кітап. Ғаламтор және кітап деп тақырыпқа қоямыз. Барлығымыз оқулығымызды ашамыз. Оқулықта оқылым мәтіні берілген. Оқылым мәтінін оқуға кішкене ғана уақыт берейін. Көз жүгіртіп өтіңдер. Ішінде пікір бар, тұжырым бар. Сол тұжырыммен танысасыңдар. Содан кейін топта
талқыламайсыңдар. Бірінші, әркім өз пікірін қағазға түсіреді. Себебі білімнің бәрі кітапта. Кітап арқылы біз ақпаратымызды Енді пікірлерімізді бір-бірімізбен алмасып, ортасына ортақ пікірін шығарамыз. Жеке пікірлерімізді ортақтастырамыз, ортақ пікірге келеміз. Жазба жұмыстарында шылауды қатыстырасыңдар. Астарын сызып кетіңдер. Ең соңында мынандай шылауларды қолданып сабақ критерийлерін есептейміз. Болып балалар. Топ ақылдасып, бір оқушыны шығарсын, барлығының пікірімен бөлісіңдер. Ортақ пікірмен бөлісіңдер. Ал шықпа. Әкеліне қатысың. Еді. Я жұмыстарды көмектесем дейтін болсаңдар. Ал келе ғой. Келе ғой, жапсыра ғой. Тақтаға жапсыр. Жұмыстарын тақтаға жапсыра ғой. Кел. Алғы шектесіңіз. Бірінші топ. Сабақтың критерийін ұмытып кетпейміз. Бірінші проблемалық мәселені көтереміз. Ортақ ой пікірді оқимыз. Міндетті түрде шылауларға көңіл бөлеміз. Ал кітап дегеніміз дәйек сөзіңді таныстыра ғой. Кітап дегеніміз алдыңғы ұрпақтың артқы ұрпаққа қалдырған рухани меселі. Кітап оқудан тыйылсақ, ол ой ойлаудан да тыйылар едік деген еді Ғабит Мүсірепов. Осы тұжырымдамаға сендер қандай пікір айттыңдар? Кітаптың бізге деген пайдасы зор. Кітап біздің рухани азығымыз. Өйткені кітаптың ішінде біз дұрыс ақпарат ала аламыз. Өйткені дегеніміз ол себеп салдар. Себеп салдар шылауы, жалғалы шылауы. Себебі сен кітапты көзіңмен көріп, қолыңмен ұстап
қоғамға не жетсін, бізге кітаптың көп көмегі тиеді. Бұл жерде себебі деген ол себеп сонда жатады. Иә. Келесі, қандай ортақ пікірге келдіңдер? Кітаптан саған керектің барлығы бар. Кітап сенің өмірлік досың. Ол сенімен мәңгі бірге болады. Иә, ең адал болсын кітап деген ойға келіп отырсыңдар, иә? Жарайсыңдар. Келесі, екінші топ. Отыра қойма. Қағаз кітап пен электронды кітаптың оқудың айырмашылығы жер мен көктей. Тұжырымдама осы еді. Мен келісемін. Өйткені электронды кітап оқудың зиян жағы өте көп, ал кітаппен оқыған бізге 1000 есе артық деп ойлаймын. Шіркін, қолмен ұстап, көзбен көріп, қиялға еріп бергенге не жетсін? Жарайсың. Ғаламтор желісінде оқығанда көптеген нәрселер болады. Кітап біз үшін, және кітап біз үшін рухани құндылық деп ойлаймын. Қандай ортаққа келдіңдер? Біз келісеміз. Кітаппен оқыған 1000 есе артық. Не дегенмен қолмен ұстап, көзбен көргенге және қиялға еріп бергенге ештеңе де жетпейді. Ештеңе жетпейді. Жарайсың. Ал отыра ғой. Қанша жерден техникалық құрылғылар қажетті көзі болса да, кітаптың орнын баса алмасы анық. Кітап рухани азық қана емес сыршыл дос. Кітап рухани байлық, және ол біздің досымыз. Кітап арқылы түрлі білім аламыз. Кітап біздің сыршыл досымыз. Техникалық құрылғылар қажетті көзі болса да, кітаптың орнын баса алмас. Бірақ біз қажеттілігін айтып жатырмыз, иә? Бізге қажет. Жоқ, бізге керек емес деп айта алмаймыз. Ал қандай ортақ пікірге келдіңдер? Біз қолданып жүрген технологиялардың бәрі білімнің кітаптың арқасында пайда болған. Кітаптың орнын ғаламтор баса алмайды. Ғаламтор баса алмайды. Жарайсың. Иә, ғаламтор деп бір ауызбен айтқанмен, ғаламтордың берері бізге көп, иә? Мынау заман 21-ші ғасыр. 21-ші ғасырда біз жан-жақты сауатты болуымыз керек. Бірақ бізге нақты жол сілтейтін, жолдан адастырмайтын кітап екенін ұмытпауымыз керек. Осы жерде мен сендерге елбасымыздың мына бір сөзіне көңіл аударсаңдар деймін. Білім кітапта қазіргі таңда балалардың көбісі компьютерде отырады. Сондықтан болашақта кітап оқығандар компьютерде отырғандар басқарады депті. Осы пікірмен қаншалықты келісесіңдер? Қараңдаршы, кітап оқығандар компьютерде отырғандарды басқарады дейді. Қаншалықты келісесіңдер осы пікірмен? Иә, Саян? Мен осы пікірмен 100% келісемін. Себебі бізде кітап оқығандар өте білімді, мықты болады, және олардың табыс көздері мықты болып, ертеңгі жоғары жақта жұмыс істеуі мүмкін. Мен оларды компьютерде отырғандар бос уақытта отырады көбісі, соларды бүйтіп басқару мүмкін деген ойдамын. Бұл сенің пікірің, өте құнды. Тағы да кітап оқығандар деп шегелеп тұрып айтыпты. Мен де толықтай келісемін. Себебі, яғни кітап оқығандар олар өз ойын ашық жеткізе алады, білім алады. Қандай? Сөздің қоры болады. Олар сол кітаптың ішіне білім алып, сол білімді болашақта тиімді пайдаланады. Кітап оқыған деген сөз ол білім алады. Қолмен ұстап, көзбен көріп, оқыған мәңгі есте сақталады екен балалар. Есте сақталады. Ал компьютерде оқыған немесе көрген ақпараттар көбіне 100% есте сақтала бермейді екен. Иә, демек кітаптан алған білім мәңгілік өшпейді. Және бір сендерге қосымша айтып кетейін, отыра ғой, рахмет. Біздің кітапты оқығанда да өзінің ережелері бар екен. Компьютерде отырғанда қандай қауіпсіздік шараларын қолданамыз? Компьютерден алыс отырамыз, иә? Кітапты оқығанда да дәл осындай ережелерді ұстануымыз керек екен. Бірақ компьютерден бізге түрлі сәулелер нұрын шашып тұрады. Біздің көзімізге ол зиян келтіруі мүмкін. Ал кітап табиғи біздің сенімді серігіміз екен. Ал жарайсыңдар балалар.
Олай болатын болса, осы өздерің айтқан кітаптардан алған білімдеріңді қазір дәлелдеуге мүмкіндік бар. Жаңа топпен жұмыс жасағанда сендер өте белсенді болдыңдар. Ал жеке жұмысты қаншақты жұмыс жүргізеді екенбіз дәлелдеп көрейік. Ал әртүрлі деңгейдегі тапсырмалар ұсынып отырмын. Иә, әртүрлі тапсырмалар. Сондықтан да ойланып, өз деңгейіндегі тапсырманы орында. Барлығымызда бар ма? Міне, жылдам. Иә, сен өзің тапсырмаңды алған тапсырмаңды орындайды. Бастайыншы. Тапсырма алғандар тез жылдам бастайырыз. Сұра ғой. Иә, оға. Кітап оқығандай болмайды. Мұнда бар ма шылау? Әрине ма бұл жерде? Бірақ әрине жормасы иә? Бірақ қарсылық шылау қол айтамыз. Келесі сөйлемді оқыңыз. Кітапта темір жіңішкен оқығаннан гөрі көзбен көріп отырып саусақпен парақтап оқыған тиімдірек деп ойлаймын. Мұнда гөрі. Данияр, қандай шылау гөрі деген? Қандай шылау гөрі деген? Қандай? Септеулік. Тыңдағаннан гөрі. Дұрыс қой, септеулік шылау. Жігітсіңдей өзгерсің ғой. Иә, жарайсың. Келесі. Отыра ғой. Екінші деңгейде. Сөйлем ішінде тыныс белгілері не үшін тұр, соны анықтауымыз керек. Ал Фируза. Бірақ әрине табиғи. Бірінші сөйлемде. Бірінші сөйлемде, бірақ әрине табиғи кітапты оқығандай болмайды дейді. Мұндағы түрлер не үшін тұр? Әрине. Ойды. Не мынау әрине деген? Ойды Қыстырма сөз, я баласы айтсайшы. Қыстырма сөз сөйлемнің ортасында келсе не істейміз дегенбіз? Екі жағына үтірмен оқшаулаймыз дегенбіз. Ал екінші сөйлемде ше? Екінші сөйлемді кім оқиды? Екінші сөйлем. Аяшан оқи ғой. Бізге не айтқысы келеді деп ойлайсыңдар? Иә, Маржан. Кітап сенің өмірлік досың болғаннан кейін, сен өзіңнің досыңа қалай қарайсың, кітапқа да солай қарау керек. Сен оны жыртып, парақтарына сызып тастасаң, сен қалай мұңаясың, сен қалай кір-қожалық болып жүресің, сол кезде мұңайғанда ол да солай мұңаяды. Сондықтан да кітапты қадірлеп ұстау қажет. Иә, жарайсың. Біз 6 кітапты, кем дегенде 6 кітапты, рахмет Маржан, арқамызға тасып жүрміз. Сол 6 кітап, бірақ қанша адам еңбек етеді ол кітапты шығару үшін. Соны ұмытпауымыз керек. Оның бәрі үшін Білім алу үшін. Білім алсын. Сауатты, парасатты адам болсын деген мақсатта. Сол мақсатты ұмытпай, біздің өзіміздің өмірлік мақсатымызға жазып қоюымыз керек екен барлығы. Ал жарайсыңдар. Онда келесі сабағымызға көшеміз. Қорытындыласаңыз онда. Қолын қойып айтайын. Иә, балалар, бүгінгі сабағымызда иә, балалар, сабағымыз мақсатына жетті. Өз ниеттеріне, бастаған мақсаттарына жеттіңдер деп ойлаймын. Енді мен сендерге бір ой тастағым келеді. Міне, сендердің өмірлеріңнің кітаптарының жаңа беті ашылса, неден бастар едіңдер? Немесе бүгінгі сабақтан қандай ой түйдіңдер? Мына әркімнің өз парақшасының жаңа беті деп елестетіп, ой пікірлеріңді осы кітапшаға жазуды ұсынамын. Иә, бөліп алыңдар.
Дәл осы кітапшаға жазған асыл қасиеттеріңді, сабақтың бүкіл өн бойынан алған тәлім тәрбиелеріңді өмірлеріне рухани азық етіп, үнемі бір-бірімізге ыржиып күліп, нұрымызды шашып жүруді ұмытпайық балалар. Келесі сабаққа да дәл осындай дайындықпен келіңдер.